Мәскеудің Внуково әуежайында ұшақ соққан машинаның жүргізушісі бүгін сотқа жеткізілді. Ресей тергеу комитетінің мәліметіне қарағанда апат болған кезде ол мас болған. Алайда Владимир Мартыненконың өзі алкогольдік ішімдік ішкенін мойындамай отыр. Естеріңізге сала кетсе, қар тазалаушы көлік сейсенбіге қараған күні ұшу-қону алаңында Falcon лайнермен соқтығысты, салдарынан 4 адам қаза тапты. Құрбандардың ішінде француздың Total компаниясының президенті Кристоф де Маржери де бар. Тағы бір хабарға қарағанда осы апатқа байланысты бүгін Внукованың бас директоры Андрей Дьяков пен оның орынбасары қызметінен кетіп, әуежайдың 5 жұмысшысы тұтқындалған.